Спасибо, Динара. Орталық коммуникациялар қызметінің баспасөз конференциясын бастаймыз. Қайырлы күн. Мы начинаем пресс-конференцию службы центральных коммуникаций. Добрый день. Бүгінгі баспасөз мәслихатымызда қазақстандық кинематографтың дамуы жөнінде сөз қозғайтын боламыз. Тақырыпты ашық толымен байдау үшін ортамызға шақырған спикерлерді таныстырып өтуге рұқсат етіңіздер. Қазақ фильм акционерлік қоғамының баспасөз қызметінің жетекшісі Айнур Исаева. Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрының директоры, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Қазақстан жастар одағы сыйлығының лауреаты, Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының иегері Сәбит Әбдіхалықов. Қазақстан жастар одағы Серпер сыйлығының иегері, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Еркебұлан Дайыров. Балуан Шолақ фильмінің режиссері, Көкпар, Клем, Соғым, Түркістан, Абай, Исабеков әлемі, тағы басқа деректі фильм және ойын фильмдері, деректі бағдарламалар циклының режиссері Нұргелді Садығұлов. Сондай-ақ актриса Балуан Шолақ фильміне Татьянаның рөлін сомдаған Бешкурова Татьяна Вячеславовна келіп отыр. Құрметті қонақтар, қош келдіңіздер. Алғашқы сөз кезегі Айнұр ханым өзіңізде. Қайырлы күн, құрметті журналистер. Бүгін алдарыңызға арнайы сөз сөйлеу үшін шығып отырмыз. Жалпы Қазақстанның киноиндустриясының дамуымен және де соның шеңберінде Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігінің тапсырысы бойынша түсірілген біздің қарашаңырақ Қазақ фильм киностудиясы түсірген Балуан Шолақ фильмінің ұсынбақшымыз. Осы орайда жаңағы түрлі сауалдарыңыз болса күтетін боламыз. Жалпы отандық кино қазіргі таңда өте қарқынды түрде дамып келе жатыр. Біз оны нық сеніммен айта аламыз. Оған дәлел жылдан жылға отандық прокатқа шығып жатқан отандық фильмдердің көбеюі. Мәселен, осыдан 2 жыл бұрын ары кетсе 30 картина шығатын болса, биылдары 70-ке жуық картина осы прокатқа шығып, көрерменге жетіп жатыр. Ол үлкен жетістік. Сондай-ақ, былтыр ғана жуық арада ғана Қазақстанның кинематография туралы заң қабылданды, өздеріңіз білесіздер, ол кинематографияның дамуына өзіндік серпін бермекші. Бұнда нық сеніммен айта аламыз. Арғарай енді сауалдарыңыз болатын болса, біз күтеміз, жауап беруге дайынбыз. Рахмет сізге. Сауалдарға көшпес бұрын келесі сөз кезегін мен Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрының директоры Сәбит Әбдіхалықовымызға бергім келеді. Қайырлы күн, құрметті бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері, құрметті көрермендер. Жалпы енді бүгінгі біздің негізгі шыққан мақсатымыз бұл сіздердің алдарыңызға мына мәдениет және спорт министрлігінің тапсырысымен қолдауымен Қазақ фильм киностудиясының тапсырысымен Қазақ фильм компаниясы Балуан Шолақ фильмін 2017 жылы бастап 18 жылы аяқтап, мінекей қазір осы 19 жыл 18 сәуірден бастап Қазақстанның барлық кинотеатрларына эфирге шығайын деп отыр, жаңа экранға. Сонымен қатар енді бұл тек қана біздің Қазақстан емес, қазір прокат жөнінде қазір бізді жаңағы қазір Қазақстанның киносын дамыту, әлемге тарату, таныту мақсатында кеңінен жұмыс жасап, қазір Америка Құрама Штаттарымен қазір келіссөздер жүріп жатыр. Ақшыққа прокатқа шығуға бұл фильм. Сонымен қатар оңтүстік Америкаға, мынау солтүстік Кавказ, Ресейдің, яғни Дагестан сияқты республикалары бұйырса, өздерінің келісімін берді, прокат жасауға келісімдер жасадық Дагестанмен. Сонымен Белоруссия, Украина сияқты мемлекеттерге осы Балуан Шолақты кеңінен көрсету мақсат қойып отырмыз алдымызға. Сонымен қатар жаңа Айнұрға айтып кетті ғой, мынау соңғы 2 жылда мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы өзі киноға қатты көңіл бөліп, осы кино туралы заңды Қазақстанда тұңғыш рет дайындап, жобасын жасап шығарып жатыр. Бұл заң шыққан екен бізге, біздің елімізге кино саласында шетелдік кино мамандардың көңілі түсіп, Голливудтан, мына Болливудтың өзінен көптеген кино мамандары келіп, біздің елімізде кино түсіруге қызығушылық танытып жатыр. Өйткені біздің елімізде кино түсірген екен, біздің елде заң болған екен, олардың біздің елде жасаған киноларын заң бойынша құқықтарын қорғайтын заңдылықтар болады. Сондықтан сондай үлкен шаралар атқарылып жатыр қазір. Енді Балуан Шолақ фильмін болашақта енді көресіздер. Балуан Шолақтың рөлінде
сомдаган Қазақстан еңбек сіңірген қайраткері, осы өз театрының актері Еркебұлан Дайыров, мұны енді үлкен бір еңбекпен, өзінің талабымен шығарды. Мынау Нұргелді Садықұлды тереңірек таныстыратын болсақ, бұл Нұргелдінің тарихи дебют бірінші үлкен фильмі. Бұл Москвада гидті бітіріп келіп, болашақ бағдарламасымен үлкен тарихи жобаны қолына алып, жақсы фильм шығарды деген үміттеміз. Бұйыртса 18 сәуірден бастап Қазақстанның барлық кинотеатрларында тамашалайсыздар. Рахмет. Рахмет сізге де. Келесі сөз кезегін Балуан Шолақ фильмінің режиссері Нұргелді Садықұловқа береміз. Сондай-ақ, ең алдымен сізді алда келе жатқан премьерамен алдын ала болса да құттықтауға рұқсат етіңіз. Сөз кезегі өзіңізде. Ассаламу алейкум. Енді бұл менің жаңа дебюттік фильміміз деп отырмын ғой. Тұсаукесері. Және де бұл Балуан Шолақ фильмі осы атамыз туралы тұңғыш фильм. Осыған дейін бұндай қойылым болмаған әлі. Сондықтан да осы фильмде біз Балуан Шолақ атамыздың бейнесін барынша қолымыздан келгенше шынайы ретінде көрсетуге тырыстық. Себебі мен бірінші мамандығым директор фильмдер режиссер болғандықтан мен біраз жұмыстар жасадым. Автор сценария Дулат Сабеков ағамыз. Сол кісінің «Мынау жау жүрек» деген Мұхтар Әуезов атындағы театрдағы қойылымның желісіне жазылған сценария. Содан осы Балуан Шолақты қолға алған себебіміз, мен 98 жылдан бастап Темір жол академиясында оқып жүрген кезде осы деректі фильм түсірдім. Сол кезден бастап қызықтым. Сөйтіп жаңа ВГИК-ті бітіріп келгеннен кейін осы Дулат ағамыздың пьесаларын көріп, театрда қойылымдарын көріп, сондай бір әсер алып, ұнатып, содан сол Дулат ағаның алдына кіріп, былайша айтқан кезде батасын алуға тырыстым. Сөйтіп ол кісі қолдап сценарийді берді, сол пьесаны берді, сол пьесаның желісі бойынша сценарий жасалынды. Соның арқасында мінекей бүгін 18 сәуірден бастап осы үлкен таралымға шығып жатыр, үлкен көрсетілімге шығып жатыр. Енді көрермен өзінің былайша айтқан кезде бағасын беріп жатыр. Бірақ та енді мен ойлаймын, осындай айтылмаған, көрсетілмеген, бірақ та елге әйгілі белгілі кісілер туралы фильмдер көбірек керек деп ойлаймын. Себебі мына қазіргі жастарға Балуан Шолақ десеңіз біле бермейді. Сол бір өзінің спорт кешенді айтады, көшені айтады, одан артығы білері жоқ енді. Сондықтан да біз енді осы жас қауымға осы тәлім тәрбиесін беретін шығар деген ниетте осы фильмді қазір көрерменге ұсынып отырмыз. Алла қаласа енді соның көрсетілімінде өздеріңіз бірге болып, өздеріңіз бағаларыңыз беріп жатарсыздар. Осы мен айтарым. Рахмет сізге. Және келесі сөзді Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері актер Еркебұлан Дайыров мырзаға бергіміз келеді. Сөз кезегіңізде. Ассаламу алейкум. Бүгінгі жиналыстың мұрындығы не екен, тақырып не екен бәріміз жақсы білеміз. Ол қазақ киносы, соның ішінде міне-міне Құдай қаласа шығайын деп отырған сиясы кеппеген Балуан Шолақ фильмі. Жалпылап айтатын болсақ, бізге кино не үшін керек? Кино ол бір идеологиялық саясаттың үлкен бір қаруы, ұлттың ұлт екен, рухани құндылығын барымызды базармен алтыбұрлыққа паршететін жақсы бір құрал. Және біз соған толыққанды құқымыз бар, және жағдайымызда жетеді, Аллаға шүкір. Енді міне Құдай қаласа біраз күнде осы Балуан Шолақ фильмімен алталаш қауышатын болады. Жаңағы режиссеріміз Нұргелді аға айтып өткендей, Балуан Шолақты қазіргі таңда көп жастар танымайды. Тек астында KFC сататын Балуан Шолақ спорт кешені деп қана біледі. Ал шындығында бұл батырдың арқасында біреуді боз кілемде жыққан емес, елдің намысын арқалап, оның ішінде қазақ өнерінің жүгін арқалағандығы, сол кісіден атадан балаға мирас болып қалған бізге үлкен музыкалық құндылықтардың бар екенін көбі бірі білсе, бірі біле білмейді. Сондықтан Балуан Шолақ туралы тек спорттың төңірегінде, не болмаса өнердің төңірегінде жүрген адамдар ғана білуі шарт емес, бұны барлық жалпылама халық білу керек. Рахмет сізге. Құрметті әріптестер, біз сұрақтар бөліміне көшеміз. Уважаемые коллеги, мы переходим к блоку вопросов. Если есть вопросы, мы готовы принять их. Казахстанская правда, пожалуйста. Расскажите, пожалуйста, как встречали местные жители в тех регионах, где проходили съемки, вашу группу, и знали ли, о ком снимается фильм, и если узнавали, о ком фильм, какова была реакция, можно ли было им присутствовать, как бы посмотреть на съемочной площадке? Спасибо. Спасибо. Я так понимаю, это вопрос ко мне, да? Конечно, скажем так, взрослое поколение, они знали, они читали, Сабита Муханова читали, они смотрели пьесу.
А молодое поколение, к сожалению, не все знали, о ком, о чем идет речь. Но все регионы, например, мы снимали фильм в Алматинской области, это вот близ поселка Кеген, Жалангаш, Северно-Казахстанской области, это Кокшетау, Боровой, Павлодар. В большинстве случаев все что-то понимали, но как такое, не знали, что это такое, о чем, о ком фильм. Встречали все очень хорошо, помогали всячески. Вот. Но самое интересное, когда мы собирали информацию для фильма, мы объездили все, скажем так, регионы, где он проживал, где он, скажем так, ну, показывал свои, как сказать, универ курсетов Жюрген Джерлернде. И мы встретились с родственниками. И самое интересное то, что Балуан Шолак, он оказался не таким героем одного места. Он по всему Казахстану был. Все его узнавали, все знали, именно старшее поколение, и все с одного слова говорили, что правильно делаем, что мы снимаем фильм именно про Балуан Шолака, так как именно, вот, именно молодое поколение не очень хорошо знает его, его творчество, его, скажем так, жизненный путь. И мы поехали, значит, в аул Кайрахты, где он сам и проживал, встретились с родственниками. Это внуки, правнуки. На следующий день до нас ни одной фотокарточки не дошло Балуан Шолака. Нам пришлось исходить от портрета Абильхана Костеева и исходить из слов родственников, которые рассказывали про своего деда, на кого он похож, какой он был, из какого характера. Все мы описали. И на этом мы сейчас поставили фильм, создали образ Балуана Шолака. Это вот, как я еще раз повторю, сейчас это первый раз снимается такой фильм про нашего Балуана Шолака. И сейчас теперь посмотрим, как получится. Благодарим вас за ответ. Келесі сұрақ, Қазақпарат. Ассаламу алейкум. Қазақпарат агенттігі, менің қойын деген бірінші сұрағым режиссер Мырзаға, Нұргелді аға. Нұргелді аға, кішкене Балуан Шолақ фильмінің кішкене оқиғасы туралы, фильм Балуан Шолақ өмірінің қай кезеңін қамтитын туралы кішкене айтып өтсеңіз, содан кейін мына Совет Мұқановтың Балуан Шолағын оқысақ, ішінде біршама қамтылған ғой, мысалы түрмеге түскені, 200 атты жігітке өз жалғыз шапқаны, мысалы Балуан Шолақтың бөлек, мысалы оның Қажы Мұқанмен кездескен деген секілді өмірдің ашықты тұстары бар ғой. Сол кезеңдер қамтылды ма? Екінші сұрақ актер Еркебұлан Мырзаға. Еркебұлан аға, енді үлкен рөл, енді қалай өзіңізді дайындадыңыз, қандай дайындықпен келдіңіз, біз естідік енді кішкене салмақ қосып, біраз спорт секцияларына барып, кішкене дайындалып деп естідік. Сол дайындық барысы, дайындық қалай келдіңіз, сол айтып берсеңіз, сол жағын рахмет. Рахмет сұрақтарыңызға. Енді мынау Балуан Шолақ тақырыбына келетін болсақ, бізге осы күнге шейін осы Совет Мұқанов атамыз бар, басқамыз бар, кітап жүзінде, әдеби жүзінде жеткен деректер бар, және де ауыз әдебиімен жетіп жатқан деректер бар. Енді оның бәрін бір киноға сыйдыру мүмкін емес. Сондықтан да біз өміріндегі, былайша айтқан кезде, бір ғана эпизодын алуға тырыстық. Ол жерде мынау жер дауына байланысты. Біз жер, бұл фильмде Балуан Шолақты біз не композитор, не әнші, не жаңағындай балуан ретінде көрсетуге мақсат болған жоқ бізде. Бізде мынау тұлға ретінде көрсетуге, адами ретінде көрсетуге, осы ел үшін, жер үшін, осы өзінің туған, былайша айтқан кезде, ағаш орман жасу үшін бар жерде өзін жан пида болған көрсетуге тырыстық. Және де енді бұл жерде, иә, ол жаңа былайша айтқанда 51 пут көтергені бар, олардың бәрін көрсеттік. Ол моменттерді енді көрермендер көре алады. Ал енді жаңағыдай 200 жігітпен төбелесіп, және де жаңа айтып отырғандай бала кезіндегі былайша айтқан кезде екі нұсқасы бар ғой, саусағын шолақ болған. Біреусі бала кезінде шоққа түсіп кеткен дейді, біреусі қасқырменен таласып, соны үстіп алған дейді. Соның енді әсерлі болу үшін кинода, қалай да болса, көрерменге кішкене қазір мына жастар бару үшін, жағымды болу үшін экшн сахна жасауға тырыстық. Бұл жерде біз сол Балуан Шолақтың бала кезіндегі 13-14 жасындағы қасқырмен алысқанын түсірдік. Сол арқылы көрсеттік енді. Ал енді мынау тарихи деректерге келетін болсақ, өте көп әңгімелер, аңыздар бар. Оны енді былай тарихи деп айтуға болмайды, енді ел аузында жүрген дүниелер де бар. Бірақ та енді мынау бізге жетіп жатқан нәрсесі өзінің өлеңдері арқылы жеткен. Біз соған қаттырақ сүйіндік. Және де ол енді бүгінгі күнде Балуан Шолақтың ондай жаңа ел аузында жүрген әңгімелерін түсіретін болсақ, ол бөлек кино.
Ол кәдімгі мына толағайлы үлкен жаңағыдай мына ақан серім сияқты бірін сал сияқты композитор әнші ол бөлек кино болатын еді ол уже. Сондықтан да біз енді қазір балаушылықты сол бір ешқандай адами ретінен тұлға ретінен мына жер үшін ел үшін жаңа жүрек ауыратын күрескер ретінде жасауға тырыстық ол фильмді. Жалпы бұл фильмде жаңағы сериал емес өмірбаян көрсететін болмаса спортты көрсететін жалпы негізгі мақсат мына елді жерді қорғап күрескен күрескер жаңағы өзінің өмірін тәуекелге тіккен бұл балуан шолақтың негізгі ерлігі осы мағынада түсірілген фильм болды негізі. Жалпы бұл қажымұқанмен кездескен жолбарыспен төбелескен деген әңгімелер көп ол фильмде ол маңызды болып тұрған жоқ ол кездескеннің бәрі рас бірақ енді ол фильмде негізі қажымұқанмен балуан шолақты салыстыру емес балуан шолақты деген кім ол неге оны халық жақсы көреді ол тарихта несімен аты қалды. Рахмет. Және Еркебұлан мырза, мына рөлге қалай дайындалдыңыз? Сол жайында айтып өтсеңіз. Балуан шолақтың кастингіне шақырған кезде, кастингтен өткеннен кейін, Мүке Сәбит аға, Нұргелді аға рөлге бекіткеннен кейін, Сәбит аға айтты, бір жылқыны бір өзің жеуің керек, салмақ басу керек деді. Уақыт өте мерзім қысқа болды, дайындық мерзімі 2 ай уақыт болды. Бір айдың ішінде 15 килограмм салмақ қостық. Және сырт келбеті фактурасы дейміз ғой. Сәлде болса жақындатуға тырыстық, қолдан келгенше күнде жаңағы спортпен, арнайы жаңағы жаттықтырушымен, қазақша күрестен аз-маз жаңағы сабақ алдық. Осының бәрі оңай дүние емес, бірақ балуан шолақ үшін, балуан шолақты халқымен қауыштыру үшін қандай да болсын актер осындай жұмысқа барады деп ойлаймын. Ал қалған қиындықтар ол елге маңызды емес, ол мен өзіме ғана қатысты дүние. Жаңағы мен тағы да бір қосым келіп тұр. Жаңа сіз айтқан дүниелер балуан шолақпен қажымұқанмен кездескені, ондай кездесулерін, ондай бір ол кісінің әрбір өмірінің сәті тарихқа толы. Кененмен кездесіп, Кенен атамызға біраз әндерін үйретіп кеткен, оның өзі бір 45 минуттық, 90 минуттық кино болады егер алдартын бетіп қарайтын болсақ. Сондықтан бұл кинода енді рөлді сомдаушы өзім болғаннан кейін бұл рөлдің қолдан келгенше бұл бейненің адвокат болып ақтап бағу ол менің мамандығым. Сондықтан балуан шолақты біз бұл жерде жаңағы Сәбит ағамыз айтқандай патриот. Қазіргі таңда бізге жетіспей тұрған дүние елді жерді шынайы сүйе білу, ол көкірек қағып телефоннан жаза салатын экранның ар жағында отыратын батырлық емес, тілмен сөзбен бұл істің адамы. Ел басына күн туған кезде шынайы етігімен су кешкен нағыз ер азамат, нағыз ұлтының ұлт сүйетін, ұлт сүйгіш, патриот, күрескер балуан шолақты көрсетуге тырыстық. Рахмет жауабыңызға. Следующий вопрос, пожалуйста, Хортком. Адилькан Ремезов, да, у меня несколько вопросов. Я бы хотел узнать по бюджету фильма, кто спонсировал данный фильм, сколько денег ушло, если можно более подробно. И второй вопрос, я бы хотел узнать про выход на американский рынок, вы сказали вот, про Дагестан, да? Я так понимаю, подписан уже договор с Дагестаном, и какого числа будет показан в этой стране, и в каких еще странах будет, можно, если более подробно конкретизировать. И третий вопрос, наверняка остались родственники Балвана Шулаха здесь в стране, и кто-нибудь из родственников участвовал в данном фильме, как актер, я имею в виду. И с какими родственниками вы тесно общались, чтобы ну, как бы досконально узнать о данном человеке и отразить это на картине? Это третий был вопрос. И Татьяне я хотел спросить, не могли бы вы рассказать, все-таки это же исторический жанр фильма. Как вы отнеслись к данному предложению? Сколько составил ваш гонорар в данном фильме? Сколько вы готовились? Если можно более подробно и дать развернутый ответ. Спасибо. Благодарим вас. Пожалуйста. Могу ответить я. Фильм спонсировало государство, то есть Министерство культуры и спорта Республики Казахстан полностью на государственные деньги. Однако я сейчас не могу вам назвать, озвучить сумму затрат, так как в договоре есть пункт определенный, где говорится о том, чтобы авторы фильма сумму затрат не оглашали. К сожалению, по этому поводу мы оставим вас, к сожалению, без комментариев.
жалпы Америка мен әлі келісім сөздер жүргізіліп жатыр, әлі осы жақында ол белгілі болады. Өйткенде біз оларға трейлерді жібердік, олар трейлерді қатты ұнатып отыр. Трейлерге қарап, енді бүгін бір-екі күнде біз субтитрмен ағылшынша вариантын жібереміз фильмнің. Содан кейін барып ол кісілер жауабын айтады. Ал Дагестанда 10-шы майдан бастап бұйырса Дагестанның 5 қаласында фильм көрсетілімге шығады. Өміріндегі мынау жағдайларда өзін қалай көрсете білгенін, сол туралы көп деген мағлұматтар алдық. Тікелей жаңағы Қайрат ауылдағы мынау өшкен кезде немере інісі болады ғой сонда. Сол кісімен хабарласып, кездесіп, сол кісімен сөйлестік. Және де осы Астанада Шайдола деген ол да бір немересі болады. Сол кісімен хабарласып отырып, осындай бір образды сомдауға тырыстық. Здравствуйте. Ну, я начну с того, что моя героиня мне близка, поэтому мне было достаточно понятно, легко я могла оправдать каждое ее действие, каждый ее поступок. Относительно гонорара это конфиденциально, поэтому я не могу сказать. Не могу сказать, что это было очень сложно. Сложен был момент тот, что я работала с профессионалами. На тот момент я закончила только второй курс академии, и мне не хватало опыта и практики. То есть на данный момент я иногда представляю, что я бы это сделала иначе уже, где-то что-то. Вот. Опять же, без намадовцев я бы не смогла сделать какие-то трюки, чему я очень благодарна. У меня была каскадерша Анжела, которая делала очень много сложных трюков, и 100% я бы сама этого не сделала. Спасибо, спасибо за ответы. Келес сурак. Следующий вопрос. Айқын газета. Микрофон алыңыз. Сәлеметсіздер ме? Бізде менің де бірнеше қоятын сұрағым бар. Бізде неге, мысалға, жариялық жоқ, қаржы жағынан ашықтық жоқ? Сіздер неге оны, мысалға, жасырып отырсыздар? Қанша бөлінді, болмаса қанша гонорар алынды? Біздегі осы кинематография саласында ақсап жатқан нәрсе, негізінен біз осы деп есептейміз. Қай, мысалға, кино болсын, фильм болсын, сериал болсын, соның бәрі жабық түрде өтеді бізде. Сосын екінші сұрағым, сіздер айтасыздар, заманауи, жаңағы сапалы дүние жасадық деп, сөйтесіздерді қайтадан жаңа тарихи дүниеге айналып барасыздар. Дұрыс, енді ол тарихи нәрсені алып келу керек. Бірақ режиссер мырза, сізге қоятын сұрағым, сіз бұл кинодан кейін басқа фильмді қолға алдыңыз ба? Ол жоспарлап отырсыз ба, немесе ол қандай тақырыпта? Бізде мысалға біздің жанымыз ауыратыны еңбек тақырыбында мысалға көтеріп жаңағы сол туралы нақты фильм түсіріп жүрген режиссер жоқтың қасы. Қазір тұралып жатқан мысалға ауыл шаруашылығын неге әкеліп біз фильмге қоспаймыз? Соның өзі мысалға үлкен идеология ғой. Осыған жауап беріңізші. Жақсы, рахмет. Бірінші сұрақ бойынша, бюджет бойынша біз алдын ала айттық. Мүмкін премьерадан кейін Қазақфильм баспасөз қызметі сізге жеке ақпарат беретін болады. Сондықтан бірден екінші сұраққа көшейік. Қосымша ғана толықтырып өтсеңіз, қысқа ғана. Айта салайын, иә. Жалпы неге жариялық жоқ дегеніңізбен бір жағынан келсем, неге екенін айта кетейін. Өйткені бұл аталған картина осы кинематография туралы заң шықпай жатып өндіріске жіберілген, яғни 2017 жылы. Сондықтан да ол жақтағы келісім шарттың негізіне байланысты. Қазір біз қаржы жағын айта алмаймыз. Ал ендігі гәрі міне заң қабылданғаннан кейін өндіріске кеткен кез келген туындының қаржысын кейін айта алатын боламыз. Ал енді мынау балуаншолақ фильміне келсек, сіздер жаңа сұрақ қойдыңыздар ғой, қазіргі мынау әлеуметтік фильмдер неге шықпайды деп жатырсыздар. Алла қаласа оларда шығады, оған да келе жатырмыз. Бір күнде бола салатын дүние емес ол фильмді түсіру деген. Және де бұл қазіргі кезде өзіңнің тарихыңды білмейсің, сен бүгінгі күніңді білмейсің. Сен қайдан шыққаныңды, кім болғаныңды,
Соған жоқ бере алмайсың, тарихы жоқ, мемлекет, ол мемлекет болмайды уже. Сондықтан да, мынау қазір, бұл да саясат, бұл да жастарға тәлім тәрбие. Осындай жерлеріміз, осындай біздің... Кешіріңіз, біздің спикер жауап беріп болсын. Енді, ол бұлай ғой, қазір тағы айтып тұрмын ғой, жылына бәленбай күні түсіріліп жатыр. Соның ішінде, мысалы, қазір мынау жастар көретін жеңіл комедиялар дейді, және де мынау идеологический фильмдер дейді мысалға да. Соның арасында мынау қазір әлеуметтік фильмдер де шығады. Оның бәріне уақыт керек. Оның бәріне біз қазір санайтын болсақ, киноиндустрияда жұмыс істеп жүрген санаулы адамдар, бізде ондай үлкен масштаб жоқ. Мысалға, бір Голливудта мыңдаған кинолар шығады, соның 10 шақтысы ғана жетеді бізге. Соның 10 шақтысы ғана жетеді. Ал бізде енді бір 50-60 киноның шамасында шығады, соның арасынан сіздер бүткіл былайша айтқан кезде тақырыпты көргілеріңіз келеді. Оған уақыт керек, оған қаржыландыру керек, оған қазір былайша айтқан кезде, мысалы мен өзім мына болашақ бағдарламасымен бітіріп келдім Мәскеуден. Содан келген мінекей 18 бала оқыдық, 18 баланың барлығы жұмыс істеп жатыр осы бүгінгі күнде. Ол программа жұмыс істеді деген сөз. Бүгін мен соның түлегімін, содан мінекей бүгінгі мен жасаған дүниемді сіздер көзайым болып соны көресіздер. Сол үшін бұған сәл уақыт керек, ол әлеуметтік фильм болсын. Ол бізде көптеген жанрлар әлі дамымаған. Кинода біз ары кетсе мына анимация деген слабый неде бізде, бірақ та мына комедия менен мына тарихи фильмдер кішкене адамдардың жасай алатыны бүгінгі күнде қазіргі күнде көрерменге бере алатыны. Ал енді басқа да жанрлар, жаңа өзіміз айтып отырған сияқты фильмдер әлі уақытсыз келеді, олар түсіріледі. Жалпы бұл әлеуметтік мәселелер жөнінде фильмдер, мамандықтар жөнінде фильмдер жоқ емес, бар сериалдар шығып жатыр. Топыраққа тамған тер деген бір сериал, жақсы сериал жүріп жатыр. Тағы да медицина қызметкерлері болса, мұғалімдер жайында да біздің ұлттық арналар болсын, осы хабар арнасынан мемлекеттік телеарналардан көптеген жақсы-жақсы әлеуметтік мәселені көтеретін жақсы-жақсы сериалдар бар, жүріп жатыр. Ал енді Нұргелді енді бірінші бастап отыр ғой, тарихи үлкен балуан шолақтан бастап отыр. Енді Нұргелдің болашағы алда ғой, әлеуметтік фильмдерді түсіреді, әртүрлі мамандықтарға түсіреді, енді сәттілік тілейік тек қана. Енді мамандықтар туралы айтасыз. Кешіріңіз, микрофонды алыңыз, естейік сізді. Сәбит аға, сіз дұрыс айтасыз, енді өзім осы тақырыпқа келгеннен кейін айтайын, жаңа топыраққа тамған тердің бүкіл сериясын көрдім, 10 сериясын, бірақ соның өзінде режиссердің сауатының аздығы деп айтсам, мен ренжіп қаласыздар. Кешіріңіз, нақты сұрағыңыз болсын, әріптес, бұл дискуссия емес, сондықтан нақты сұрағым керек. Сонда деймін, мақтаны, ауылдағы мақтаны көрсеткен, соған енді кішкене болса да жақындады, ол біздің тұңғыш, еңбекке жасаған тұңғыш қадамымыз ғой енді. Соны ары қарай сіздерден мынау фильм ретінде осындай сапада халыққа ұсынатын дүние қашан шығарасыздар демек. Рахмет. Бірақ жауаптарыңызды түсіндім, бізге үлкен тағы да фильм орталығы керек, тағы да маман керек, жұмыс күші, еңбек күші жетпей жатқан. Жақсы, өте рахмет. Қыдырып отырған мәселеңіз өте дұрыс. Рахмет, келесі сұрақ. Жақсы, дұрыс. Следующий вопрос, пожалуйста, Ортком. Динара Доспан, менің сұрағым, тарихи фильмдерді түсіру жалпы қиын, оңай нәрсе емес екен белгілі. Сол заманды, сол заманның атмосферасын көрерменге жеткізу үшін сол қаншалықты қиынға соқты, сол туралы айтып берсеңіздер. Және Еркебұлан Дайыров мырзаға сұрағым, балуан шолақтың тек қана балуан емес, оның жаңа айтыста да, қазақ музыкасында да өзіндік орны бар екен белгілі. Сол рөлді сомдауда қандай ерекшеліктер болды? Соған тоқталып өтсеңіз. Енді тарихи фильмдерді түсіру расына келгенде өте қиын. Себебі сол уақыттың, сол кезеңнің атмосферасын беру оңай емес. Сондықтан да біз мынау балуан шолақ фильм бастаған кезде бүткіл мұражайларды, мұрағаттарды, барлық информацияларды жинауға тырыстық. Және де мынау бұрынғы енді Кереку, қазіргі Павлодар қаласы ғой. Сол қаланың мынау өлкетану мұражайына барған кезде көптеген фотокарточкаларды таптық сол жерден. Сол заманның, сол кезеңнің фотокарточкалары. Біздің фильмдегі кадрлар көбіне сол фотокарточкалардан алынған информация дейміз ғой, сол бойынша жасалынды. Енді ең қызығы, сол кездегі мынау біз жасаған фильмдегі көрестер ала аласа, бұл жердегі мынау қоянды жәрменкесі. Көптеген фотокарточкаларда былайша айтқан кезде осы өзімізде алғы жылдар өткен тура экспоның өзі. Оның ішінде мынау Қытай өкілдері де, араб өкілдері де, ағылшын өкілдері де жүрді. Фотокарточкада бар екен соның бәрі. Соның бәрін көрсетуге тырыстық. Және де біз енді мынау қазақ даласы, қазақ киносы деген кезде, мынау жәрменкені көрсеткен кезде бір даламен көрсетеміз. Бірақ та фотокарточкада көрген кезде сумен де тасымалдаған екен зауыт нелерді, таварларды.
сонда көрсетуге тырыстык бул жерде. Энди байшыккан кезде мынау сол кездеги заманга сайкес жасоого тырыстык. Бүткүл кийими болсун, декорациясы болсун, реквизиттери болсун. Сонун баарын сол жана маалыматтарды алып, кужаттарды көтөрүп, сол боюнча жумуш иштеп тырыстык энди ондон. Жаңа айтып өттүк го, бул жерде тек балон шолактын күрөскерлиги, нагыз элин жерин сүйөтүн азамат экендигин сол тарапта жумуш иштелинди жана кино сол тууралуу. Балон шолактын жеке чыгармачылыгына келетин болсок, тагы да айтып өтөйүн, бул бөлөк кино болот. Бунун баарын бир осы фильмге бир жарым саатка сыйдыруу мүмкүн эмес. Өйткөнү ол кісінің әрбір әнінің шығу тарихының өзі бір серия болады. Енді Құдай қаласа бірінші осы алғашқы қадамдарымыз жасалып жатыр ғой, мінекей тарихи құндылықтарымызға қайтадан нәр беріп, сол тұлғаларымызбен ел үшін, жер үшін жанын берген, еңбек еткен азаматтармен сонау Керей Жәнібектен бастап, мінекей Шәмші бар, Момышұлы бар, Қасым Қайсенов бар, бәрін қайтадан жаңғыртып жатырмыз. Қазіргі таңда маңызды не? Рухани жаңғыру дедік па? Рухани жаңғырудың алғашқы қадамдарының бірі осы менің түсінігімде. 17 миллион қазақтың, соның ішінде 11-12 миллион қазақтың еліне жеріне деген махаббатын ояту, өзің ата бабасын тану. Ал жаңағы сіз айтып отырған жеке шығармашылығы, айтыскерлігі, ақындығы, сазгерлігі, серілігі дейші, ол бөлек кино болып, Құдай қаласа кейін өзінің жалғасын табады деген ниеттеміз. Бізден де ірі, бізден де әдемі балуан шолақтармен. Рахмет жауабыңызға. Следующий вопрос, завершающий. Казинформ, пожалуйста. Добрый день. Мы поздравляем творческую группу с завершением работы. Оценку даст зритель. Но вот хотелось бы задать такой вопрос. Балуан Шолак – историческая личность. Это одно. Но воплощение его образа – это другое. С какими сложностями столкнулись вы при воплощении образа Балуана Шолака? И вопрос к режиссеру: какую главную идею все-таки хотели передать подрастающему поколению? Спасибо. Спасибо за вопрос. Сложность была в том, что если мы проводили кастинг по всему Казахстану, по всем театрам Казахстана, вот, сложность была в том, что если у нас подходил актер, не подходила внешность, как физическая, так и, скажем так, портретная. Но если подходили, у нас были профессиональные спортсмены, они подходили физически, они подходили портретно, но они не подходили по актерскому игре. И поэтому мы приняли такое решение, что будем выбирать все-таки из актеров, так как из актера, скажем так, сделать спортсмена было намного легче, чем из спортсмена делать актера. Поэтому мы остановились на Ирке Булане, как мы уже до этого говорили, мы ему наращивали мышцы, мы ему дали школу борьбы, школу бокса и тому подобного. И именно по фактуре, по описанию, скажем так, именно портретное сходство было вот, более похоже на Ирке Булан Даиров. Поэтому мы остановились на Ирке Булане Даирове. И в этом фильме самое главное, мы хотели показать не композитора или не борца, мы хотели показать именно личность историческую, которую сейчас бы на сегодняшний день дал бы понятие, скажем так, подрастающему молодому поколению. Это отношение к родине, отношение к своей земле, отношение к своему народу. Это вот уважение, любовь. Тот же простой, скажем так, ребенок, который просто выйдет в горы и просто бросит мусор, он после этого фильма, я думаю, не будет этого делать. Потому что я постарался передать всю красоту нашей земли, постарался показать, насколько это очень важно было важно для нас сейчас, что надо вот беречь свою природу, свою землю, свой народ, надо вот воспитать любовь к этому. Основная цель картины была, задача была вот в этом. Біз қайта-қайта бір сұраққа айналып келіп жатқан сияқтымыз. Тоқатерін бір қойсаңыз. Бұл материалмен 2010 жылдан бастап таныспын. Дулат Исабеков ағамыздың осы жау жүрек балуан шолақ болатын пьесаның аты. Бізде 2010 жылдан бастап
мұқтар өз драматеатрының сахнасында сахналанып келе жатыр. Сол жерде сахнада ойнап бастадым. Сол кезде біз бірінші рет пьесаны қолымызға алған кезде ойлаған, шіркін, мынаған кино түсірсе ғой, дайын материал ғой деп. Пеш дәумен дедім, мінекей араға 7 жыл салғаннан кейін кино ғып түсіріп бастады. Соншалықты бір қатты қиналдым деп тағы да айта алмаймын, өйткені сол 2010 жылдан бастап сол материалда болғандықтан, материалмен таныс болғандықтан, және мен үшін өте бір қызықты кейіпкерлердің бірі болды. Өйткені біріншіден Балуан Шолақты осындай тарихи кейіпкерлерді ойнау ол кез келген актердің арманы, және егер ол сенің бабаң болса, сен оның шығармашылығымен таныс болсаң, ол біздің еліміздің мақтанышы болса, бұл жерде қиындықтың өзі бір қуанышты сәттерге толы шығар. Рахмет жауабыңызға, құрметті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері. Осымен бүгінгі баспасөз конференциямызды аяқтаймыз. Құрметті шығармашылық топ, сіздерге де мына премьера сәтті өтсін деп тілейміз. Құрметті көрермендер, құрметті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, осымен бүгінгі баспасөз конференциямызды аяқтаймыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.